мен үй алам деп жүрген кезде үйдің бағасы қымбаттауда дейді халық. Баға жағынан шамалы тұрақсыздық бар, әңгіменің ашығы. Бастапқы жарна жинау әдетін қалыптастыруларыңыз келсе, сіздер ең бірінші бастауларыңыз керексіздер. Кассадан қалған тиындарды алады екен да, үйіне бісмілласын айтып сала береді екен. Ойдан жуас болсақ та қазақ халқы шыдамдылық жетпей жатады. Жас балаларына ипотека рәсімдемесе екен деймін. Қаншалықты мемлекеттік бағдарламаларға сенуге болады? Мүмкіндіктері бар екенін білмей, қандай да бір қымбат бағыттармен іс-әрекет етіп қою. Ипотека алғандағы сіздің кейстарыңызда қандай 5 қате бар? Эмоционалды тұрғыда ипотеканы рәсімдеп қою мүмкін. Қаржылық құлдық қайдан басталады? Арендаға пәтерін беруші адамдардың қарым-қатынасы өте ауыр ғой. Ипотека арқылы байыса бола ма? Баюдың мақсаты неде да, қаншалықты табыс табу дегенде ше. Қазақстанда 70% азаматтар үй алғысы келеді. Жартысынан көбі дайын емес. Ипотекаға дайындықпен барсаңыз, ол сізге үй болады, баспана болады. Ал дайындықсыз барсаңыз, ол тұзақ болуы мүмкін. Армысыздар, құрметті көрермендер. Бүгін Ақша коды подкастына қош келдіңіздер. Мен Әсел Жарасқалиқызы, 20 жылдан астам тәжірибелі қаржыгермін. Өзіміздің қонағымызбен бірге ипотека туралы ашық, жарқын, дәлелдемелі кейстер арқылы программаларды, бағдарлама, мемлекеттік бағдарламаларды айтатын боламыз. Тіркеліп, қосылып, комментарияларыңызды жазып, өзіңізге арналған 10 жеке консультацияны ұтып алсаңыз болады. Бізбен бірге болыңыз, ағайын. Алғашқы қонақтардың бірі Мақсатпен деген атпен Инстаграм желісінде танымал блогер және де Мақсатпен атты баспана орталығының негізін қалаушы. Қош келдіңіз Алматыға. Үлкен рахмет, Әсел Жарасқалиқызы. Армысыздар, құрметті біздің көрермендер. Әсел Жарасқалиқызы, үлкен алғыс. Осындай подкастқа шақырып, алғашқылардың бір ретінде қатысу мен үшін өте үлкен құрмет әрі мәртебе. Енді біз Мақсат екеуміз жай ғана таныс емеспіз. Мақсатпен бірге талай қаржылық аясында еңбек еттік. Оның ішінде отбасы банкта біздер 4-5 жыл бірге еңбек етіп, өз тарапымыздан мыңдаған қазақстандықтардың баспаналы болуына көмек еттік. Ол кезде талай әскери баспана бағдарламасы, бақытты отбасы, тағы да көптеген жақсы мемлекеттік бағдарламалар болды. Халықпен әр уақытта жұмыс жасай отырып, жаңағы масса халықпен жұмыс жасадық қой, есіңізде шығар. Енді жалпы ипотекаға қалай келдіңіз деген сұраққа жауап алсақ. Енді жалпылама ипотека саласына келуімнің өзі бір ең бірінші Құдайдың қалауы, екіншісі бір сәйкестік та. 2000 енді жалпы оған дейінгі ситуациялар бар, бірақ 2019 жыл біз Астана қаласына көшеміз деген жоспар құрған кезде мен бірнеше жермен бағана келіссөздер жүргіздім. Содан бірнеше жермен келіссөздер жүргізіп, нақты бір мекемемен келісіп, міне мен сіздерге жұмысқа келем деп, Тараз қаласында мен оған дейін банк саласында бірнеше бөлімдерді басқарғам, 7-8 жылға дейін отбасымды алып, осы жақтан ипотека рәсімдеп, Астана қаласына көшіп келем. Карантин басталып жатқан кез, енді карантин болайын деп жатқан кез 2020 жылдың 17 ақпаны күні біз Астана қаласына аяқтар едік. Содан кейін келіп, 3 күн бағанағы үйдің жайғасуымыз бар, 3 күн жайғасып болып бағанағы жұмысқа алам деген жерге барып, құжаттарға алдында қол қойып жүргем. Барсам ол жерде кісілер айтады, Мақсат, осылай біз бастықтың інісін жұмысқа алып қойдық, енді сені ренжіме дейді. Мен айтам, сіздер қызықсыздар, мен қандай үлкен Тараздан көшіп келдің ғой дедіңіз ғой. Қандай үлкен қызметті тастадым, отбасымды алып келдім, өзім ипотекаға кірдім. Бұл қалай болды деп, мен айып етпеңіз, егер тағы да орындар босап жатса, біз сізге хабарласамыз деді. Сонымен алай-дүлей жұмыс іздей бастадым. Жұмыс іздеп жүрген кезімде бір өте бір керемет бір дүниелердің бірі болды. Мен бір құрылыс компаниясына жұмысқа шығып кете салдадым. Сенесіз ба? Отбасы банкқа да келіп собеседование өттім. Сіздің өзіңізбен собеседование өткен едім бағанағы сұхбатта. Сонымен отбасы банк үнсіз уақыт күтіңіздер деп айтты. Отбасы банк үнсіз құрылыс компаниясынан хабарлайды да, сіз жұмысқа шыға беріңіз бізге деп айтады ғой, аптаның басында. Сөйтіп жұбайыма айтам, қой мен жұмысқа шыға қойын, сол жаққа қарай. Үйде жатам ба енді? Тараздан көшіп келдік. Бір ай өтіп кетті. Наурыз басталып келе жатыр. Наурыздың басы әлі есімде. Наурыздың бір 5-і мен 6-лар шамалар шығар. Сөйтімді жұбайыма айтам, құрылыс компаниясынан жұмысқа шыға берем, сояққа барайын. Сөйтіп кетіп баратқанымда жұбайым айтады, сен сонша жыл банкта басшылық қызметте жұмыс жасадың ғой. 2 күн берші отбасы банкіне хабар күтші дейді. Ол кезде енді тұрғын үй құрылыс жинақ банкі ғой.
сөйтіп әлі есімде, отбасы банкына жазам, енді айып етпеңіздер, мен ер адаммын, маған жұмыс жасау керек, қалай болып жатыр деп едім. Сол кезде Надежданы білесіз ғой. Надежда айтады, келіңіз дейді. Сол кезде ең бірінші сізбен келіссөз өткіздік, бағана Алматымен бірге үшеуміз отырып. Сол кезде мен әлі есімнен кетпейді, Әсел Жарасқалиқызы негізі басшы ретінде бұл кісінің бір андай мінезді басшы болдыңыз ғой сіз. Яғни бұл кісі айтты, сол мәселе болатын бізде жұмыста. Сөйтіп Алматыдан зампредседатель правления қарап тұрады да, Әсел Жарасқалиқызына қарап, енді бұл кісі жайлы не деп айтасыз деген кезде Әсел Жарасқалиқызын 100% жұмысқа сенімдімін, алайық деп. 20-сына приказ шықты, 21-іне жұмысқа келген, болды, карантинге шығамыз деді, қайтарып жүрді. Сонымен наурыз, сәуір, мамыр айы үйде, 11 мамырға дейін ба үйде болдым. Одан кейін отбасы банкінде жұмысқа шықтым. Отбасы банкінде жұмыс жасап жүріп, енді қысқаша айта кетейін, бір 3 айдан кейін білім жинай бастадым ғой. Менде үлкен бір құлшыныс ашылып кетті халыққа көмектесуге. Күніге менде режим етін жұмыс уақыты аяқталады, тегін, халықтан ешқандай ақша алмай. Оны талай мен өз көзіммен де көрдім. Жалпы өте қызықты болған негізі. Күнделікті отбасы банкынан 6:30-ға дейін кіру керекпіз ғой. Одан кейін адам кіргізуге болмайды. 6:30-ға дейін кіргіземін. Одан үлгермесек мегаға барамыз. Сөйтіп жүріп 2022 ақпанына дейін біраз адаммен жұмыс жасадым, тәжірибе жинадым. Жалпылама отбасы банкіне, сізге сол жақта жұмыс жасаған адамдарға алғысым өте зор. Жалпы бұл подкасттың негізгі мақсаты Қазақстан халқының, дүйім халықтың қаржылық сауаттылығын аша отырып, ипотеканы дұрыс алуды үйрету. Сіздің көз алдыңызда күніне 100 деген азаматтар келіп отырады. Солардың ипотека аясындағы қандай мүмкіндіктері бар, ипотеканы қалай дұрыс алу керек жөнінде осыны көбірек бүгін ашып айтып кетсек. Жақсы. Дәл осы сұраққа мен енді қаржы саласында осы уақытқа дейін бір 15 жылға жуық жүрмін ба, бірақ сенесіз ба, және де баспана саласында міне 5-ші жылдан 6-шы жылға кетіп бара жатыр, бірақ ипотека алу үшін не қажет деген сұраққа бар ғой. Күнделікті енді 15-20 адаммен кездесеміз ғой. Ипотека алу үшін не қажет деген сұраққа кеше сіз айттыңыз ғой, мақсат осындай тақырыпты қозғаймыз деп. Сол кезде өзім ойландым да. Жалпылама өзім тәжірибе. Неге десеңіз, барлығы бүгінде жарнамалық өмірдеміз ғой. Қазір бүгіндегі көптеген жасап жатқан іс-әрекеттеріміз бәрі эмоциялық тұрғыда бір құлдылықта, эмоцияның құлы болып жатырмыз. Барлығы баға өсіп жатыр, ала қал, келесі жыл баға өсіп кетеді, мынаны ала қал, мынаны бере қал, ипотеканы ала қал деп барлығы реклама жасалады. Ал қалай қазақ халқы оған дайындықпен келуін ешкім айтпайды. Сондықтан осыны ашып айтсақ, осы ипотекаға дайындықпен ипотеканы игере алатындай бір жақсы бағыт берсек. Енді жалпылама бағытқа келетін болсақ, менде осындай сұрақ туындады да, бағанағы ипотекаға қалай дайындалған дұрыс деп. Ең бірінші менің ойымша не дегенмен, халық ең бірінші ипотекаға дайындалған кезінде дұрыс ақпарат алу керек деп ойлаймын. Ең бірінші өте маңызды. Кеше мен бір мәселемен ойландым, осы ақпарат маңызды ма? Ақпарат маңызды ма? Әлде бастапқы жарна маңызды ма депші. Осы екеуін салыстыра отыра ойлана келген кезде ең бірінші бағанағы бастаманы мен ақпаратқа бердім да. Себебі ипотекаға дайындалып жатқан адам өзінің қандай мүмкіндіктері бар екенін білмей, қандай бағытқа дайындала алатынын білмей, ол кісі қандай да бір дұрыс емес әрекеттер жасап қоюы мүмкін. Біз күнделікті жұмыс барысында практикада, мысалы бізде жақын Астана қаласында концепция 2-20-5-20 деген бағдарлама өтті. Ол бағдарлама Қазақстан Республикасы бойынша тұрғын үй кезегінде тұрған адамдар қатыса алады. Яғни менің өзім жеке кейсімде сол басталды деген кезде бір 3-4 адам келді бізде кеңеске. 2011 жылдан, 2008 жылдан, 2009 жылдан бері тұрғын үй қатынастары заңы бойынша категориялары приоритетті үй алуға мүмкіндіктер өте жоғары. Бірақ дәл сол бағдарлама басталардан бұрын, 1 ай бұрын, 2 ай бұрын өте қымбат пайызбен ай сайынғы төлемі үлкен бағыттармен ипотека рәсімдеп қойған. Бізде мынау ақпарат дұрыс берілмесе өте ауыр дүние ғой негізінде. Бағанағы адамды адастырып жібереді да. Ең бірінші сонда ақпарат алу, Кейбір адамдар біз бағанағы неге Қазақстан Республикасында көпшілік бағанағы баспана аламай жүр деген мәселені көтерген кезде біз бірінші әлеует мәселесіне келеміз. Әлеуметтік жағдай, табыс деп. Бірақ көпшіліктің барлығы емес. Бірақ кейбір ситуацияларда мен мынандай бір жандарды байқаймын да. Яғни дұрыс ақпарат, дұрыс бағыт алған жандар, дұрыс іс-әрекет алып кеткен жандар, олар
қосымша жұмыс көздерін қарастырады. Яғни нақты өздерінің көз алдарына мақсатты көреді да. Мен осындай ақша жинасам, осылай әрекет етсем, осындай бастапқы жарна жинап қойсам, мен осынша пайызбен үй алуға мүмкіндігім бар екен ғой дегеннен кейін ол адамда бір қосымша құлшыныс болып, табыс тауып, мақсаттарға жұмыс жасап кету. Сол кейбір кезде әрине барлығын деп айтамаймын, бірақ кейбір адамдар бір мотивация береді, стимул, енді алдыға жылыстап деп ұмтылады. Осы сөзді қорытындыласам, былай кез келген үй алғысы келген, ипотека келетін үйсіз азаматтардың ең бірінші жасалатын іс-әрекеттердің бірі ол бірінші ақпаратты іздеу. Оны салыстыра отырып әр уақытта ізденісте болуы. Осы бұл біріншісі. Екінші, ақпаратты білген кезде сол ақпарат арқылы оған нақты мақсат қою. Екіншісі, қанша алғашқы жарна керек, қандай төлем қабілетін растау керек. Келесісі біздегі, жаңа сіз өзіңіз басында айтып кеткендей, мен алғашқы жарна мен ақпараттың екеуінің айырмашылығын қайсысын бірінші деңгейге қойсам екен деп ойладым деп. Екінші деңгей, екінші әрекет бұл алғашқы жарна жинау шығар. Әрине. Міндетті түрде. Себебі ипотека рәсімдеу үшін 70-80% бағыттарда алғашқы жарна міндетті түрде. Мынау жарнамалардан біз қазір көріп жатамыз ғой, алғашқы жарнасыз, табысты растаусыз деген. Сол қаншалықты халыққа тиімді? Біріншіден, алғашқы жарнасыз, табысты растаусыз деген ипотека бағыты жоқ. Бір ғана бағытта алғашқы жарнасыз, табысты растаусыз деп айтуға болады. Ол 2-10-25-10-20 бағыты мемлекеттік бағдарлама үй кезегінде тұрған жандарға. Егер де ол кісілерде тұрғын үй сертификатын алу мүмкіндігі болып тұрса, категориясы сай келіп тұр, табыс аспай тұр. Және де ол жерде өздерінде табыс болмаған жағдайда ол кісілер міндетті түрде бір немесе екі қосарлас емші алып келу керек. Ол жерде пайыз үстеме 2% мен 5%-дан аспайды. Екінші деңгейлі банктерде отбасы банкінен бөлек 50% бастапқы жарна салынған жағдайда төлем қабілеттілігіне қарамайтын бағыттар бар. Яғни ол жерде қалай жасалынады? Бастапқы жарнаны бірнеше банктардан, екінші деңгейлі банктардан кредит ретінде алынады. Мысалы 20 миллион үйін алатын болса, 10 миллион бастапқы жарна бағана бір банктан 3 миллион алынады, бір банктан 3 миллион, келесі банктан барып 4 миллион алынады да, сол күні барып ипотека өтінім беріледі. Енді бағана өзіңіз айта кеткендей, енді ол адамның әлеуеті қалай болады ертең? Ол біріншіден бағана 3 несиені төлеу керек, плюс қосымша 20 миллионның 20%-дан жоғары рәсімделген ипотекасын төлеу керек. Ол өте ауыр. Бұл жердегі айткен жаңағы табыс көзін растамау мүмкіндігі бар. Бірақ егер 50% алғашқы жарна болған жағдайда, ал дүйім халыққа белгілі болу үшін алғашқы жарнасыз және де сол жердегі табыс көзін растамайтын несие жоқ. Немесе табыс көзін растау керек, немесе жаңағы алғашқы жарнаңыз болу керек. Екі жағдайда егер сізге серт беріп жатса, ол көбінде алаяқтардың бастамасы деп айтар едік. Сондықтан екінші нәрсе бұл алғашқы жарнаны жинау. Алғашқы жарна жинау дегеніміз ақпаратыңыз белгілі болғаннан кейін, нақты үйдің сомасы белгілі болғаннан кейін алғашқы жарна ол жаңағы өзіңіздің өніміңізге байланысты 20-30% қалай тез жинау мүмкіндіктерін сіз ұсынар едіңіз? Ең бірінші өзінде қандайда бір дағдыны қалыптастыру. Яғни менде практикада мынандай бір кісі болған, Аманжол деген жігіт, мүмкін осы подкастта да бұйыртса көретін шығар ол кісі. Аманжол деген кісі электрика сататын дүкенде көмекші болып жұмыс жасайды. Содан бастығы күнделікті бағанағы кассадан түскен қаражатты алады екен да, 5-10 теңге, 20 теңге барлық тиынды қалдырып кетеді екен. Ол кісі енді өзі Астанаға жақында көшіп келген Аманжол деген жігіт. Одан кейін бағана бүкіл кассадан қалған тиындарды алады екен да, үйіне бісмілласын айтып сала береді екен. Яғни ниет бар да ішінде ең бастысы, бірақ қолына түскен табыстан жинай береді. Сөйтіп ең бірінші күндері 200 теңгеден бастадым дейді, 1000 теңгеден, 5000 теңгеден, анау күнделікті көп салып жатқанымды өзім көрем да дейді, әдетке айландырдым дейді. Яғни бір адамдар бір айда 30 мың, 40 мың, 50 мың, 100 мың бірден салып тастайтын болса, мен күніне бір күн 5000 салам, екінші күн 5500 салам, одан 6000 салам. Яғни өзімнің қосымша қандай да бір шығыстарын бәрін кесіп тастадым дейді. Бағана кофе ішу, таксимен бару, немесе тағы да бір қажет емес шығыстардың бәрін қырқып, мынау мен үшін өте бір үлкен әдет қалыптастырды дейді да. Сондықтан бастапқы жарна жинау әдетін қалыптастыруларыңыз келсе, сіздер ең бірінші бастауларыңыз керексіздер. Бастап жинап әрекет ете бастаған кезде, анау айтады ғой, мысалы, ең бірінші сіздер Усамураев есть путь дейді ғой.
бастау керек бісміллә. Негізінде жалпы алғашқы жарнаны көбінде ойлайды миллион теңге, 10 миллион, 5 миллион, мысалға көптеген мемлекеттік бағдарламаларда 1,5 миллион, 2 миллион теңгеден алғашқы жарна болды. Мен жалпы дүйім халыққа айтарым, ештеңені қиындатпай, қанша сомма болса да мен соны жинай алам деген өзіңе мотивация ала отырып, күнделікті қанша қиын болса да ақша жинау дегеніміз, ақша негізінде тез жиналады. 5.000 теңгеден де, жаңа өзіңіз айтқан сияқты 200 теңгеден де ақша жинау мүмкіндігі бар. Бұл кейс сияқты менде де көптеген кейстер болды. Адамдар 1000 теңгеден жинап, 5000 теңгеден жинап, бүгінгі таңда бір үй алып, оны үйленіп алып, екінші, үшінші үй алып, бүгінгі таңда өздерінің пассивті табыстарында отырған азаматтарды танимын. Енді алғашқы жарна бойынша тағы айтатын болсақ, ештеңені қиындатпай, жаңағы бағдарламаны білген кезде ол 2 миллион теңге ме, миллион теңге ме, сол алғашқы жарнаны есептей отырып, мысалы қанша уақыт аласыз, 2 миллион теңгесіге алғашқы жарна жинау керек болса, 36 айда болатын болсаңыз, мысалы 3 жылда 36 айға бөліп тастап, нақты айына қанша сома жинау керек екенін біліп, сол соманы жинауға асығу. Бұл біріншісі ақпаратты білу, екінші ізденісте болу әр уақытта, екіншісі алғашқы жарна. Ал үшіншісі қандай? Ипотека алатын азаматтарға нағыз керек нәрселер. Енді менің өзім жеке пікірімше ең бірінші ақпаратты біліп бастапқы жарнаны жинағаннан кейін дұрыс, енді үшіншісі модель менің өзім жеке пікірімше дұрыс таңдай жасай білу. Мысалы, дұрыс таңдау жасай өнімді дұрыс таңдау, ипотекалық өнімді дұрыс таңдай білу. Бұл жерде көп нәрсе жайлы айтқым келеді. Өнімді дұрыс таңдай білу, құрылыс нысанын дұрыс таңдай білу, дұрыс іс-әрекет ете білу, табысқа назар аудару дегенше, яғни көптеген пайыздық үстемесі төмен, ыңғайлы, қолайлы бағыттардың көпшілігінде табыс міндетті түрде болу қажет. Онда осылардың ішіндегі үшінші түрі табыс көзін растау аясында табысты реттеу қылып алсақ қалай болады? Тағы да табыс көзін арттыру аясында қандай мүмкіндіктер бар? Неге мән беру керек? Ең бастысы, мен өзім жеке позициямда, сіз өзіңіздің алатын үйіңізден кез келген адам соған дайын болу керек. Егер ұзақ мерзімді ипотекаға дайындалатын болса, сіз өзіңіздің алатыныңыз үйіңізден кемінде 20-30% бағаны ауытқуына дайын болуыңыз керексіз. Себебі біз енді қазір нарықтық экономикадамыз, сондықтан баға өсімі деген түсінік бар да, яғни баға жағынан шамалы тұрақсыздық бар, әңгіменің ашығы. Сондықтан енді кемінде бір 20-30%-ға бағаның өсімі болуына кез келген адам дайын болу керек деп ойлаймын. Яғни табысым дәл сол сәтке бір мысалы 20 миллионнан 25 миллион үйіне дайындалып жүрсеңіз, осы 20-25 миллион үйіне табысым жеткілікті деген позицияда болмау керек та. Яғни мейлінше максималды көбірек, үйдің бағасынан максималды көбірек. Яғни ақпарат бар, ақпараттың ішінде бағдарлама кіреді, ақпараттың ішінде несиелік тарих кіреді, ақпараттың ішінде толыққанды бағана қай өнімге дұрыс әрекет жасау керек. Одан екіншісі бастапқы жарна, бағана айта кеткендей, және де үшіншісі осы табыс мәселесі деп ойлаймын. Бүгінгі таңдағы қаншалықты мемлекеттік бағдарламаларға жаңағы сенуге болады? Енді менің өзім жеке пікірім, мемлекеттік бағдарламалардың басқасында жүрген жан ретінде, егер адамнан жыл кезегі келіп тұрса, позициясы бәрі келіп тұрса, негіз мемлекеттік бағдарламалар 100% сенуге болады деп ойлаймын. Қосымша, 2025 жылдың 24 мамырынан бастап отбасы банк өзіне бағанағы аудара бастады ғой. Толыққанды үй кезегінде тұрған жандардың мәселесін. Қосымша отбасы банкінің бағанағы қоғамдық қорлармен, тағы да басқа мекемелермен тығыз қарым-қатынастың арқасында отбасы банк негізі мемлекеттік бағдарламалар шамалы жеңілдетті. Көп жағынан жеңілдетті. Мысалы, төлем қабілеттілігін растау жағынан дегендей. Сондықтан қосымша қазір мысалы жалдамалы пәтер. Жалдамалы пәтерде бұрын бастапқы жарнасын салып приватизация жасау ауырлау болатын. Қазір белгілі бір категорияларға тегін приватизация мүмкіндігін де беріп қойды. Ешқандай бастапқы жарна салмай, мысалы, енді бірнеше категорияны айта кететін болсақ, ол Ұлы Отан соғыс қатысушылары, одан кейін бірінші, екінші топтағы мүмкіндік шектеулі жандар, егер мемлекеттен беретін жалдамалы пәтерге өтсе, олар ешқандай бастапқы жарна салмай, бағанағы шарт талаптарына сай келіп тұрса, үйді толыққанда тегін приватизациялап алу мүмкіндігі бар. Одан кейін бағанағы егер тегін приватизациялау мүмкіндігі болмайтын категориялар болса, олар 10%-ын салып, 10 немесе үйдің бағасына байланысты 15 жылға дейін рассрочкаға үйді рәсімдеп алу мүмкіндігі бар. 2-10-25-10-20 бағыттар биыл Қазақстан Республикасы бойынша. Қанша олардың мысалға орны бар?
1000 ба 100 ба мысалға халық арасында көп уақытта сенбеушілік бар, иә. Мемлекет бағдарламасынан өте алмай қалып жатқаннан кейін бір сенбеушілік болады. Соларды алу үшін мысалға жыл сайын немесе ай сайын қаншалықты орын бөлініп отырады? Енді көбіне жыл сайын ғой. Негізінде егер бағанағы категориясы анықталма, неопределенный категория дейді ғой. Сол категориялар бойынша үй кезегінде тұрған адамдардың бәрін ескеретін болсақ, 800-900 мыңның көлемінде. Мысалы, бүгіндікке нақты статистика белгісіз да, нақты бүгінгі күнге ше. Жылына мемлекет тарапынан берілетін баспананың көлемі енді мысалы биылға ол енді ресми ақпарат емес, бірақ енді жалпылама ақпарат дерек көздерінің хабарлау бойынша әлеуметтік желідегі үй кезегінде тұрған жандарға 14 мың пәтер болады деп жатыр. 14 мың пәтер. Ол аз пәтер емес. Яғни, енді Қазақстан Республикасы бойынша да. Республика бойынша. Сондықтан 100% мемлекет, мысалы Астана қаласында қазір 2013, 2014, 2015, 2016 жылға дейінгі приоритетті категорияларда арендный жүйелеу бойынша қазір шақырып бастады. 2 бөлме, 3 бөлмелерге. Сондықтан үй кезегіне тұрдым, бүгін ертең кезегім келе қалады деген түсінік болмау керек. Біраз күту қажет болады. Қосымша үй кезегіне тұру сіздерге жасыл ипотека бағдарламасына, одан кейін бағанағы Наурыз бағдарламасына. Бұл кезекке тұрғаннан басқа жай ғана күтіп емес, өзіңіз айтқандай, бұл жерде алғашқы жарнасын жинап отыру керек. Неге десеңіз, қай бағдарламада да міндетті түрде пайыздық мөлшерлеме түрде бағалау көрсеткішін қарайды. Солай ғой? Енді Наурыз бағдарламасында бағанағы өте қатты қарайды, сыйақы деген мәселеге. Мысалы, жасыл ипотекада о жақта 7%-бен алу мүмкіндік бар, бірақ енді жасыл ипотека жыл сайын бізде анау жылы көп болған жоқ, осы жыл жаз айларына таман жоспарланып жатыр дейді. Сондықтан үй кезегінде тұрған адамда бірнеше мүмкіндік бар. Егер концепция арендный жүйемен өз үй кезегін күтем десе, онда енді әр қалаға, облысқа байланысты кемінде 3-4-5 жылдан әрмен қарай баған үлкен қалалар болса 7-8-10 жылға дейін күтіп қалу мүмкін. Мысалға, көптеген азаматтарда бізде жалпы көп уақытта жаңа қойдан жуас болсақ та қазақ халқы шыдамдылық жетпей жатады. Жаңа мемлекет бағдарлама аламын ба, ала алмаймын ба, алғашқы жарна жинай алмаймын, уақыт күте алмаймын деп жаңағы жұрттан қалмау мақсатында басқалар алып жатыр, мен де әрекет жасайын деген және де бір пысықтық та бар. Оның ішінде жаңағы сәл әрекетті бар, сондай шыдай алмай қымбат несиеге ұрынған азаматтар өте көп. Соларға мысалға мен өз тарапынан айтар едім. Өзіңіз айтқан сияқты басында нақты дұрыс консультация ала отырып, өзіңнің қай санатқа жататыныңды біліп, алғашқы жарнаңды ай сайын жинап, мүмкіндікті, үй алу мүмкіндігін 2-3 жылда кез келген азамат өзіне қалыптастыра алады деп мен ойлаймын. Осы айтылған сіздің жолдарыңыз қаншалықты актуалды? Бізде қазір жалпылама нарықта ең бірінші приоритет мүлде баспанасы жоқ жандар. Яғни ең бірінші енді бұйыртса жуырда 1 миллионға жетейін деп тұр ғой. Жай ғана үй кезегінде тұрып жатқан адамдардың өздері. Негізі 18 жастан асқан атында үй жоқ адамдардың бәрін үй кезегіне тіркеудің негізгі мақсаты білуді, қанша адам бүгінгі таңда нақты баспанамен қамтамасыз етілмеген дегендей. Сондықтан атында бір рет болсын баспана түскен адам тек қана нарықтық бағдарламалармен үй алады. Ол яғни біріншіден пайыздық үстемелері жоғары, және де бастапқы жарна шамалы көбірек қажет етеді. Әрине бұл жерде де пайыздық үстемесі төмен бағыттар бар. Мысалға, отбасы банкін 30-70 бағыты, отбасы банкін 50-50 бағыты. Бірақ ол жерде енді адам баласына біраз бастапқы жарна жинау қажет. Қосымша енді жасыл ипотека бағытында қазір бір керемет мүмкіндік беріліп тұр, бірақ оны болашақта алып тастамаса. Бірақ ол керемет мүмкіндік тек қана категориясы бар адамдарға. Яғни атында бірінші үй болсын, 2 үй болсын, 3 үй болсын, бірінші, екінші, үшінші топта үй кезегінде тұрған жандарға жасыл ипотека бойынша 20%-бен бағанағы бастапқы жарнамен 7%-бен ипотека алу мүмкіндігін береді. Жалпы нарықтағы бүгінгі негізгі ең төмен пайыздардың бірі ол жаңа 5-7-9% бұл төмен пайыз болып есептеледі. Ал екінші деңгейлі банктың пайыздары бүгінгі таңда 22%-дан астам. Ол қаншалықты ипотекалық тұрғыда азаматтарға тиімді? Енді мен кеңес берген кезде адамдарға өзім барынша бүйтіп айтуға тырысам да, барынша келесіде айтуға тырысам. Егер де сіздің қазір жалға төлеп жатқан
жалға төлеп жатқан пәтеріңіздің бағасынан сіздің ипотекаға рәсімдейтін үйіңіздің ай сайынғы төлемі плюс 50% болып тұрса, мысалға делік, ай сайынғы санға айтайық, сан. Мысалға ай сайын жалдамалы пәтерге 200 мың теңге төлеп жүрсе, плюс 100 мың теңге, 300 мың теңге сіз өзіңіздің ипотекаңызға төлейтін болсаңыз, оған көне беру керек, келсе беру керек. Түсінемін, қазір мүмкін кейбір адамдар айтатын шығар, ол ауыр ғой, тағы да басқа дегендей. Мен өзім отбасы банкта жұмыс жасап жүрген кезде әлі есімнен кетпейтін бір ситуация бар. 2021 жыл жаз айлары әлі сол ситуация есімнен кетпейді. Бір жігіт келді да 2 бөлмелі пәтер алып жатыр. Бағанағы ай сайынғы төлемі 160 мың теңге шықты. Енді білмеймін, мен өзім үшін ол кезде 2021 жылдың 160 мың теңге 2 бөлмеге төлеу ол кезде үлкен ай сайынғы төлеметін. Ана кісіге мақұлдама жөнінде қағазды беріп жаттық та, ішімнен ойлап қалдым, мына кісі 160 мың теңгені қалай төлейді екен, ауыр болмай ма екен 2 бөлмелі пәтерге дедім. Бірақ міне 2023-24 жылдың өзінде 160 мың теңге бір бөлмелі пәтерге төлеу өте керемет ай сайынғы төлем болып қалды. Яғни нарықта болатын инфляцияны ескеретін болсақ, және де жалдамалы пәтердің жыл сайынғы өсетін бағасын ескеретін болсақ, мен әрқашанда айтамын өзім оқырмандарыма. Егер сіздер қазір жалдамалы пәтерге 200 мың төлеп отырсыздар, плюс 50% қосыңыздар үстінен. Ипотека бойынша ай сайынғы төлем шыққан, пісімді тәуекел рәсімдей беріңіздер. Бұл жерде теңгеміздің инфляциясы, аренданың жыл сайын қымбаттауы, және де жаңағы ескі үйлердің инфраструктурасының сәйкес келмеуі нен басқа негізгі бұл жердегі аспект деп мен ойлаймын. Мен үй алам деп жүрген кезде үйдің бағасы қымбаттауда дейді халық. Мысалға, ол ақша жинап жүрген кезде алғашқы жарнасы жинап жатқан кезде ол үйдің бағасына үлгере алмай жатады. Сондықтан уақытылы ипотеканы дұрыс рәсімдеу де үйдің бағасын тоқтату деп айтсам, сіз соған қалай қарайсыз? Келісемін, Селжарас қараңыз. Өте қатты келісемін. Сондықтан ипотека алудың түрлі мүмкіндіктері бар. Өзіңіздің қалтаңызға, өзіңіздің жанұялық ахуалыңызға, өзіңіздің төлем қабілетіңізге байланысты. Сондықтан мемлекеттік бағдарламалар өте көп. Астана қаласында мақсатпен орталығы бар. Барып консультация алсаңыздар болады, және де бағыттап жібересіздер азаматтарға. Үлкен рахмет сізге. Ал ипотека алғандағы сіздің кейстарыңызда қандай 5 қате бар? Ең бірінші, баспана деген бұл біздің қазақтың менталитетінде, дүниетанымында баяғыдан бар дүние да. Сондықтан мынау жалдамалы пәтерде жүру деген біздің отандастарымыздың жүрегіне, көңіліне өте қатты тиеді. Ұзақ уақыт жалдамалы пәтерде жүрген адамдарға ауыр тиеді да, қандай да бір жақсы ұсыныс түсіп жатса, ол кісілер эмоционалды тұрғыда ипотеканы рәсімдеп қоюы мүмкін. Яғни ақылмен, оймен, сабырмен емес, эмоционалды тұрғыда. Бағана айта кеткен ипотека бастапқы жарнасыз және де төлем қабілеттілігін растаусыз дегенде, жарнамада солай айтылады да, бірақ бастапқы жарнасыз деп айтылғаннан кейін сіздер барғаннан кейін бастапқы жарнадан кредитке алдыртады да. Бастапқыда ол білінбейді екен. Мен бір-екі оқырманым осыны айтты да өздері. Ол бастапқыда білінбейді, яғни бір бөлмелі пәтерге мен өз басым кейстер көрдім, 650 мың, 700 мың теңге төлеген. Яғни алғашқы жарнасын оған ипотекаға дейін 2 несиелі болады ғой сонда. Әрі ипотека алғашқы жарнасын көмектеседі, алғашқы жарнасын төлейді, иә? Сонда екеуі қосылғанда 600 мың теңге болып тұр. Екеуі қосылған кезде 650 мың теңге болып кетеді. Яғни бастапқы жарнаны алады, плюс қосымша ипотеканы. Және де о кісілердің мен бір байқағаным, бастапқыда ол білінбейді дейді. Себебі өз үйім өлең төсегім, көңілі көтеріңкі, ел жұрт кеп жатыр, ағайын, өз үйімізді алдық, тағы да басқа. Бірақ ай сайын бір бөлмелі пәтерге 5-6 айда сезінеді ғой ол, ипотекалық шаршау басталады, иә? 650 мыңнан төлеп отқаннан кейін күнделікті сен қандай да бір қажеттіліктерден бас тарта бастайсың дейді. Яғни күнделікті өзің барып жүрген салон красоты, кездесулерің, іс-шараларын, мысалы қарапайым бағанағы бала-шағаға бағанағы бір пицца заказ беру, KFC заказ беру деген, оның бәрі эмоционалдық тұрғыда өте қатты шаршата бастайды дейді да. Сондықтан адамдар енді соны төлеу мақсатында одан кейін бірнеше жұмысқа шығады. Бірнеше жерде жұмыс жасағаны ол әрине денсаулыққа да кейін кері зиян. Өмір сүру сапасын сол бағытта ұстап қалу үшін оған қосымша табыс іздеу мүмкіндігін қарастырады. Қосымша табыс болғаннан кейін ол жұмыс тағы да, ол шаршау,
шаршау күйінде көбінде біз эмоционалдық тағы да одан кейін де дұрыс емес шешімдер азаматтар қабылдап жатады. Одан кейін екіншісі, мемлекеттік бағдарламаға мүмкіндіктері бар екенін білмей, қандай да бір қымбат бағыттармен іс-әрекет етіп қою өте көп кездесетін фактор. Мысалы да, жақында бізде Астана қаласында концепция өткен кезде бірнеше клиенттер келді, адамдар. 2008, 2009, 2010 жылдан бері үй кезегінде тұрған адамдар, егер сол 2020, 5-20 бағыттарына ақпаратты алып, дұрыс дайындалып әрекет ететін болса, ай сайынғы төлемі 3 бөлмелі пәтерге ремонтпен 100 мың теңге көлемінде шығады. Бірақ ол кісілерге ақпарат жетіспегендіктен, енді ақпарат жетіспегенде, сіз де керемет айта кеттіңіз ғой, мүмкін ол кісілердің тарапынан ізденіс аз болған шығар депші. Сондықтан мүмкін ізденіс аз болған шығар, енді ақпарат жетіспегендіктен бірінші кездесіп қалған адамдар солай болды ма, бағанағы бағыт көрсететін. Ол кісілер қымбат ипотеканы алып қояды. Қалтасына сай емес. Қалтасына сай емес. Шынайы мүмкіндіктерді өздерінің жанынан жіберіп алады. Әдемі жақсы мүмкіндіктерді. Одан кейін енді осы сұрақ мәселесіне келген кезде мен андай бір маңызды. Бұл жерде кешіріңіз сөзіңізді бөлейін, жауапкершілік жайында қалай айтсақ, мысалға жаңа сіз айтып отырсыз, білместік деген ол сіздің өзіңіздің білместігіңіз, ол біреудің білместігі емес қой, ізденудің төмен болуы, және де жаңағы өзінің ақпаратты толыққанды тексермеу. Бізде жалпы қазақ халқында біз өзіміз ауыздан ауызға аңыздарымыз да, мақалдарымыз да жеткеннен кейін көбінде біз біреудің айтқан нәрсесіне сеніп қалып, оны тексермей жатамыз. Және де мысалы мыналар алып жатыр екен, мүмкіндік бізде ала қалайық деп мысалға ілесіп алып кетіп жатады. Ал соңынан қарап келген кезде олар өзінің ең соңында ол неге келеді? Қымбат несие, қалтасын көтермегендіктен ол да көптеген негативті кейстарға, негативті дүниелерге әкелуі мүмкін. Сондықтан бұл жерде жауапкершілік тек қана отбасы банк немесе мемлекетте емес шығар. Жауапкершілік бұл жерде ізденуші азаматтың өзінде де болуы қажет деп ойлаймын. Сондықтан біліп, ізденіп, мынау айтты екен деп соған сене бермей, оны кері тексеріп, мысалға банкке барып өзінің сотрудниктен ақпарат алдыңыз ба, одан кейін колл-центрге звондап тағы да сұрап біліп, одан кейін сайтты қарап, іздену аз болғандықтан көбіне қымбат несиеге ұшырап қалып жатқаны сол деп ойлаймын. Және де енді өзіңіз білесіз, қазір жақсы көптеген, енді барлық жағдайда емес, ипотекалық жаңа консалт компаниялары өздерінің социалдық жүйелерінде жақсы ақпараттар айтып жатады. Бірақ қаншалықты олар мемлекеттік бағдарламамен толыққанды жұмыс жасайтын, әрине олар мүмкін қазір ала қал, қазір тез бізге жаңағы клиент болсын деген мақсатта мүмкін оларға екінші деңгейлі банктың басқа өнімдерін ұсынуы мүмкін. Үшінші назар аудара кететін дүниелердің бірі, ол өте қазіргі таңда маңызды нәрсе. Бағанағы жас үлкен жандар, ата-аналар мейлінше мүмкіндік болып жатса өздерінің жас балаларына ипотека рәсімдемесе екен деймін. Яғни қандай жағдайлар орын алып жатады ипотека рәсімдеу барысында? Өздеріне рәсімдеу мүмкіндіктері бола тұра, балама сыйлық ретінде осы баламның атына үйді жазып қояйын, немесе өздеріне алып жатқан үйді, тағы да айта кетемін, өзіне алу мүмкіндігі бола тұра, 18 жасар, 19 жасар, 20 жасар балаларына рәсімдеп қойып жатады. Бұған ішіне тағы да қоссақ болады, үлкен шалғай жерлерде, ауылдық жерлерде, немесе жалпылама кез келген қалада қандайды бір баспананы осы менің балам атына жазып қояйын, осының атына тұрсын деген позицияда болу. Мейлінше ипотеканы мүмкіндігінше өздеріңізге рәсімдеу мүмкіндігі болып тұр ма? Өздеріңізге рәсімдеңіздер. Жастарға қазіргі таңда, жастар енді ізденіс үстіндегі адамдар ғой. Ол кісілер ертең басқа қалаға баруы мүмкін, өздерінің тағдырларын басқа қалада кездестіру мүмкін дегендейші. Сондықтан ол кісілер атында қазір мемлекеттік бағдарламалардың 80-90%-ында атында 5 жыл үй болмау керек деген шарт талап тұр. Яғни атында 5 жыл үй жоқ адамдарға арзан пайызбен, арзан бастапқы жарнамен ипотекалық бағыттар қарастырылған. Одан кейін міне ломбард пен микроқаржылық ұйымдар. Бұл қазіргі тренд қой.
Осыған қатысты қазір кез келген банк егер азаматтар микрокредиттік заемдар ломбардтан заемдар алған жағдайда несие беру мақұлданбайды, иә? Иә. Негізінде бұл жерде енді несиелік тарихта маңызды ғой. Несие алу барысында жіберетін бағана қандай да бір қателіктер. Несиелік тарих ең басты мәселелердің бірі болып саналады. Соның ішінде халықтың ескермейтін екі дүниесі бар. Бізде мынау 2011-2012 жылдан бастап скорингтік жүйе қосыла бастады ғой. Яғни адам шешім қабылдамайды, автомат шешім қабылдайды. Скорингтік жүйе сіздерге айтпайды. Яғни егер сіз микроқаржылық ұйымға жай ғана жолап, ол жерден несие алғанның өзінде сізге банк ипотека бермейміз деп айтпайды сіздерге. Бірақ банк сіздің скорингтік балыңызды шамал төмендетеді. Яғни қандай да бір екінші деңгейлі банктан сіздің алған несиеңіз бойынша үлкен кешіктірулер болып, плюс қосымша микроқаржылық ұйымнан алынған несиелер, ломбардтар болатын болса, ол шамалы болсын скорингтік жүйені, скорингтік балды төмендетіп тұрады. Плюс 2024 жылдың мамыр айынан бастап, мысалы отбасы банк мемлекеттік кредиттік бюродан данныйларды алатын болды, ақпаратта. Яғни бұрынғы уақытқа дейін қазір бізде ПКБ первый кредитный бюро және де мемлекеттік кредиттік бюро деп бөлінеді ғой. ПКБ-ға мысалы ломбардтар, қаржылық ұйымдар, микроқаржылық ұйымдар барлығы бере бермейді отчетшы. Бірақ микроқаржылық ұйымдар көп тарапынан береді. Ал мынау МКБ-ға олар міндеттелген. Микроқаржылық ұйымдарда, ломбардтарда міндетті түрде беру керек. Және де сіздердің қандай да бір артық ойларыңыз, мысалы екі сырғаңыз болды, соның біреуі жоғалды, екіншісін жай ғана тапсыра салам, қажет емес деп тапсырып ертең ипотека алатын кезде бағанағы берешек ретінде тапсырған алтындарыңыз шығып қалуы мүмкін. Және де ол сол кезге просроченная задолженность деген статуспен шығып тұратын болса, ол сізге ипотека алуға сол кезге мысалы мүмкіндіктеріңіз уақытша тежеп тастауы мүмкін. Сондықтан ломбардқа қандай да бір алтын, қандай да бір бағалы заттарын қалдырған адамдар, менің ойымша, ипотекаға дайындалып жүрсе, бісміллә деп бастаса, сол мемлекеттік кредиттік бюроның базасына кіріп, отчетты алып, бір тексеріп алған дұрыс болады деп ойлаймын. Оны қай жерден алса болады? Оны арнайы бағанағы сайт бар, электронды цифрлы қолданбаларыңызды аласыздар, мемлекеттік кредиттік бюро деген сайтқа кіресіздер де, жеке дербес есеп дегеннен қарайды. Сол жерден толыққанды көрініп тұрады. Ол енді адам өзі білетін шығар, басында ломбард бар ма, жоқ па? Көп адам білмейді екен. Сонда біреудің атына ломбардқа алтындарын салып жүру мүмкіндігі бар ма, әлде ұмытып қалуы ма? Ұмытып қалуы мүмкін. Иә, өте көп адам ұмытып қалған екен. Сонда бұл қай жылғы ақпарат? Мысалы, қазір мемлекеттік бюро арқылы қанша жылдан бастап бұл ақпаратты көруге болады? Мен өзімнің жеке тәжірибемде 2023-2024 жылы тапсырылып, қажет емес деп қалып кеткен адамдардың осы күнге дейін төленбей тұрған берешектерін көрген ситуациялар болды. Енді ломбардқа да алтын қалдырған кезде екі түрлі бағыт бар екен ғой. Біреуі бағана скупать етеді, бірінші тапсырасың кәдімгідей, немесе пайызға ақша аласың. Иә, сондай бар екен. Көбісі бағанағыдай болды, сіздерге қалдырдым деп кетеді. Мүмкін екі арада түсініспеушілік бола ма, кейін ипотекаға дайындалып тексеру барысында шығып қалып жатқан жағдайлар болды. Бірақ енді әлеуметтік желіде осы мәселе ауқымды соңғы 1-2 жыл айтылып жүргеннен кейін қазір дәл бағанағы ломбардта берешегі бар адамдардың көлемі шамал азайды негізінде. Және де жаңа сөзіңізге қосарым осы жерде, жаңа айтып отырсыз ғой, скорингқа өзінің бір пайыздама түрде өзі әсер етеді деп, жаңа скорингқа. Және де қазіргі мен ойлаймын, екінші деңгейлі банктар өздердің олардың дәліздері бар. Мысалға, ипотекалық несие 22%-дан бастап 28%-ға дейін. Мысалы, егер сол дәліздеме аясында, коридор ғой, соның аясында, мысалға, сізге 22%-бен ипотекалық несие алу мүмкіндігі болса, егер сондай кейстар арқылы сіздің пайызыңыз 23-24%-бен рәсімделуі мүмкін. Сондықтан бұл да ол бірде-бір жаңа өзінің септігін тигізеді. Қаржылық құлдық қайдан басталады? Негізгі осының себептері? Дұрыс ақпарат жетіспеу, қосымша эмоциямен шешім қабылдап қою ғой. Енді бірінші эмоция. Шындығында келетін болсақ, жалдамалы пәтерде жүргеннен қатты шаршаған адам одан қалса оңай емес та. Менде енді жан жақты адамдармен жұмыс жасап, сол кісілердің баспаналы болу сәттерін көрген кезде шынында да оңай емес. Әр адамның көңіліне қарап отыру. Мысалы, біреу ауыстырды, екінші үйге келді, енді ол жерде жайғасып жатқан кезде неше түрлі адам бар ғой, мысалға. Енді бір жерге жайғасып отырған кезде бір айдан келіп, міне сен осы жерде жарты жыл тұрасың дейді, бір айдан келеді, үйді босат деп шығуы мүмкін.
Одан кейін бір клиентімнің енді жақын араласамыз 2-3 жыл болып қалды, қатты бір ашынып айтқаны бар да. Енді осы жерде айтайын, Мәке, сенесіз ба дейді, 4 балам бар дейді. Қарапайым қазақтың баласы, жұмыс жасап жүрген, бісміллә. Ол кісі үшін де дұға тілектеспін, үйлі болып кетуіне ше. 4 балам бар дейді. Сенесіз ба дейді, 4 баламен еш жер алмайды дейді. 4 баламен еш жер алмайды. Ашуланып бір күні қатты бір зығырым қайнап кетті да, телефонмен алдым да. Мен отбасылымыз. Бағанағы тура сол кісінің сөзі, мен өзім ештеңке бұрмалап отырған жоқпын. Бір итім бар, бір мысығым бар деп айттым дейді. Бір итім бар, бір мысығым бар, аласыңдар ма дедім, жарайды деп айтты дейді. Сол кезде маған ашынып отырып өзі келіп не істеп отыр да. Сол кезде Мәке, менің 4 балам бар. Бұл қандай көзқарас дейді да. Бұл қандай көзқарас? Міне, көрдіңіздер ме, осындай ашыну, осындай халықтың қарым қатынасы, одан қалса бізде кейбір арендаға пәтерін беруші адамдардың қарым қатынасы өте ауыр ғой. Түн жарым ұйықтап жатамыз дейді. Түн жарым ұйықтап жатамыз, үйімізге басып кіреді. Не істеп жатсыңдар, үйді тексеру келдім. Үйімізде қонағымыз бар, үйімізде ағайындарымыз, бауырларымыз жиналып отыр. Ештеңе қарамайды, мен тексеру келдім. Неғып кімдер, не көп адам отырсыңдар? Сендер осынша адам бұл үйде тұрасыңдар ғой деп айтады дейді, мысалы. Неге обой жыртылып кеткен, біреудің алдында жыртып сындырып кеткен заттар, неге мынаны сендер сындырдыңдар деп жала, соның бәрі накапливающий эффект болады да. Сондықтан менің ойымша адамның тиімсіз ипотека алып қоюында себеп сол деп ойлаймын. Себебі мұнан бәрі ауыр, көңілі өте ауыр тиеді. Осының бәрін жинақталған кезде ел жұрттың сөзін естіп намысқа салады да. Біздің қазақ намысшыл халық қой. Өз үйім өлең төсегім дейді, әрекет етеді. Шамал күшті саралап санамай қалу содан болып қалады. Соға менің өзімнің өмірдің тәжірибемдегі кейстарды есептейтін болсақ, кейбір кезде аренда тұру да өте тиімді. Мысалға, өзіңнің алғашқы әлі жарнаң болмаса, жаңа өзіңіз айтқан сияқты 2-3 жылдық дайындық қажет болған кезде алғашқы жарнаны жинау аясында. Мысалға, жалғыз басты жастар. Мысалға, 2-3 бала тұрып арендада тұрса болады, мысалға, иә. Сондықтан арендада тұру деген көп уақытта бір жаңағы эмоционалдық шаршау деп тұрсыз ғой. Ол уақыт шегіндегі болып жатқан дүниелер шығар, бір уақыт аралығындағы. Сол уақыт аралығында жай ғана жалдамалы пәтерде емес, сол аясында дұрыс ақпаратты болып алғашқы жарнасын жинап жатса, әрине үй алу мүмкіндігі бар. Бірақ дегенмен бұл жерде тек қана бірінші эмоционалдық шешім, екінші бұл жердегі айтып кететін жай азаматтардың шыдамдылықтан бас тарту, яғни ары қарай шыдай алмауы. Мен түсінем, көп балалы отбасыларға мүмкін жаңағы қиын шығар. Бірақ дегенмен қанша қиын болса да, сол қиындықты жауапкершілікпен қолға ала отырып шешу мүмкіндігін қарастыру. Мысалға, менің өзімнің кейсімді ер азамат пен әйел азамат жақсы жұмыс жасап, жаңағы өзінің кезектерін күте алмай, алғашқы жарнасын жинай алмай, жаңағы алғашқы жарнасыз үй алған. Басына 1 емес 2 несие, 3 несие басына тіркеп берген. Бірінші оларға өздерінің қолындағы бар ақшасымен өз несиелерін барлығын жаптырған. Айтып берейін, мысалға, бір Айгүл деген қыз, оның басында 5 несиесі болған. Жаңағы рассрочкасы бар, каспиреді бар. Сосын барған кезде оған консалттық компания айтқан барлық несиеңді жап деген. Барлық несиесін оның қолында ол ақша жоқ қой. Тағы да қарызға алады, жапқан. Одан кейін барып бұл кісіге ипотека оформить етіп берген, оның алғашқы жарнасын 2-ге бөліп оформить етіп берген. Енді бұл ана қарыздарды беру керек қой, 5 кредиттің ақшасын. Соған қарыз алады. Сөйтіп бұл бір бөлмелі пәтерге, 1,5 бөлме ғой, полуторка. Соған көшеді, бірақ ай сайынғы төлемдері 680 мың аясында. Сонда бір бөлмелі 680 мың теңгенің құны ма деген сұрақты. Сондықтан қанша қиын болса да, қазір біздің естіп отқан дүйім қауым айтуы мүмкін. Айтуға оңай, әрине айтуға оңай, бірақ бұл жерде сабырлық танытып, шыдамдылық танытып, қанша қиын болса да эмоцияға, жаңағы сол уақытта қиындыққа мойынсұнбай, ізденісті тоқтатпай, мүмкіндіктерді, өз мүмкіндіктеріңізді жіберіп алмауға тырысыңыздар. Жалпы мына үй алған кездегі негізгі нәрсе бұл соққандылықпен есеп арқылы. Міндетті түрде есеп. Есеп бар жерде, міндетті түрде ол жерде ауызбіршілік те болады. Мысалға, 1 ай төлейсің 680 мың, 2 ай төлейсің, 3-ші ай қайтадан қарызға кіресің, 4-ші ай үйде ұрыс керіс жанжал туындайды. Соның барлығын есептеу керек деп ойлаймын. Ипотека ол жай ғана сомма емес, ипотека түгел жанұяның өмір сүру сапасына тікелей
өзінің септігін тигізетін нәрсе. Мысалға ипотека 680 мың теңге болса, сен балаңның ағылшынын төлей аласың ба? Кез келген ата-ана баласын оқытқысы келеді, бірақ төлей алмайды. Бір айын төлей алады, екінші айын төлей алмайды. Ал тұрақсыз жүйесіз бала оқымағаннан кейін ол жерде нәтиже болмайды. Сондықтан оның көп астары бар да. Сондықтан осы ипотекалық құлдықты қайталамау мақсатындағы білім, ескеру, эмоцияға берілмеу, дайындықпен алғашқы жарнаны міндетті түрде жинау, басқа несиелерге кірмеу. Жалпы сіздің ситуацияңызда болды ма, мысалға үй алып қымбат ипотекаға кіріп, ол мемлекеттік бағдарлама емес, өкініп қалған азаматтар болды ма сіздің кейсіңізде? Көтере алмай ипотекалық сомасын. Ондай кісілердің көбісімен сөйлескем. Ондай кісілерді өте бағанағы жұмыс барысында келген. Енді әрине ол жерде енді тек қана бір өкінішті көресің. Әңгімен ашығы. Өкініш, неге олай рәсімдеп қойдық, неге күтпедік дегендей. Енді әртүрлі ситуациялар болады. Біз енді барынша дәл сол ситуацияда қалай жасау мүмкіндігін де қарастырамыз. Енді қайта қаржыландыру мүмкіндігі бізде ипотека нарығында мысалы қазір жоқтың қасы деп айтсақ болады. Ешбір банк сен жоғары пайызбен алған ипотекаңды өзіне арзан пайызбен алғысы келмейді, себебі ақшаның құны деген түсінік бар ғой. Кім қымбат ақша беріп арзан қылып өзіне алғысы келеді мысалы. Арзан ақша беріп қымбат. Ол жерде инструмент ретінде айтар едім, мысалға сіз қандай да болмаса екінші деңгейлі басқа банктен несие ала отырып, соны рефинансирование қылып отбасыға ауыстыруға болады. Егер сол уақытта опыңыз 5-ке толтырып, сол рефинансирование жасау мүмкіндігі бар. Оған бірақ 50% оған 50% керек, тағы да ақша жинау керек. Бірақ дегенмен мүмкіндік, ол да бір выход из положения ғой былай қараған кезде. Және де осы ипотекалық құлдық дегеніміз осы жердегі айта кететін тағы бір үлкен факт, барлық үй инвестиция емес. Кейбір кезде ипотекаға дұрыс емес үйлерді алып қалып жатады. Сондықтан ол үй сатылмай қалып жатады, ол үйді қайта сатқан кезде ұтылып қалып жатады. Сондықтан міндетті түрде ипотека алған кездегі үйді міндеттерде қарау, оның инфраструктурасын қарау, үйдің сапасын қарау, ол үйді ертең сонша бағаға сата алам ба деген сұрақтарды міндетті түрде бақылау, бағалау. Неге десеңіз, жаңағы біздің кейстарымыздағы клиенттардың жағдайында үйді сатып, өз қателігіңді мойындай отырып, үйді сатып бүкіл қарыздар жауып тастайын десең, үйдің бағасы оның қарыздардың барлығын жабуға жеткіліксіз болып жатады. Сондықтан осы дүниелерді ескерулеріңізді сұраймын. Ипотека арқылы байыса бола ма? Баюдың мақсаты неде да, қаншалықты табыс табу дегендей ше. Әрине, енді біреу үшін 2 миллион теңге байлық болуы мүмкін, біреу үшін байлық 5 миллион, 10 миллионнан басталуы мүмкін, біреу үшін одан жоғары дегендей ше. Бірақ енді ұзақ мерзімді бір актив деп ойлаймын негізінде. Бізде қазақта мынандай тұжырым бар ғой, алып алайын, әйтеуір бір нәрсе қылып төлеймін ғой деген сияқты. Сол мысалға ипотекасын төлеп отырады, үйдің бағасы өсіп отырады, жаңағы сатса ақша, тұрса үй, жалға берсе пассивті табыс келеді деген сияқты. Жалпы ипотеканы дұрыс қолданған жағдайда, арзан ипотека болсын, немесе қымбат ипотеканы да дұрыс қолдану арқылы өзіңнің активтеріңді өсіруге болады деп ойлаймын. Келсем Әсел Жарасқалиқызы, ондай ситуациялар өте көп. Осыдан біз 1,5 жыл бұрын Астана қаласына ұсынған неше түрлі нысандар болды. 12 миллионнан, 12,5 миллионнан. Қазір қанша тұрды олар? Қазір олар орташа еспен 24-25 миллион. Мен мынандай бір не байқадым. Негізі үйдің бағасын өсуіне алып келетін бағанағы белгілі бір ситуациялар болады да. 2012 жылдан бері үйдің бағасын өсімінің графигін бір байқадым. Әр 4 жыл сайын немесе 3,5 жыл сайын нарық бір өзі өсім беріп отырады екен, үлкен өсім. Оны үлкен өсім деп санаймыз. Одай сезондық өсім дейміз, мысалы. Сезондық өсім деген мен өзім бір байқағаным, шілде айынан басталады екен да, шілде, тамыз, қыркүйек бағанағы жаңа жылға дейін баға өсімі болады екен. Себебі мен өзімнің мысалы клиенттерім бар, таныстарым бар. Ол кісілер жеміс-жидек шаруашылығында, мал шаруашылығында, тағы да басқа қызмет түрлерінде жұмыс жасайды да, уақытша өздерінің табыстарынан келген активтің бәрін баспанаға салады. Одан кейін келесі бағанағы жылдың соңына таман немесе келесі жылдың басында сатады. Яғни бір байқағаным, сезондық өсімнің ең бір пигі біз желтоқсан мен қаңтар айының басында байқаймыз.
Одан кейін жаймен осы шілде, мамыр маусымның басына дейін үйдің бағасының тұрақталуын көреміз да. Жалпылама қосымша бағанағы жыл сайынғы үйдің өзінің өсімі бар. Инфляцияға байланысты өсім бар. Олай да пайда табу мүмкіндігі болады. Бағанағы ипотека рәсімдеп, мейлінше аз бастапқы жарна салып, тиімді рәсімдеп, бағана айта кеткенде, егер жалға беру сомасы плюс қосымша 50% болатын болса, онда неге ипотекаға рәсімдемеске? 1-2 жыл сен жалға беретін болсаң да, сол ай сайынғы төлемі сол ипотеканың сомасына пара-пар келіп қалады 1-2 жылдың ішінде. Және де бүгінгі таңда трендте болып жатқан флиппинг. Үйлерді сатып алып, ремонт жасап, кері сатып жатады. Соған қалай қарайсыз? Енді жеке басымда флиппинг бойынша тәжірибе жоқ екен. Әңгімен ашығы. Жеке басымда флиппинг бойынша тәжірибе жоқ, бірақ айналамда бірнеше адам бар. Сол салада айналысып жүрген ол кісілердің көпшілігін енді өзім байқағаным, котлован барысында, үйді енді соғу барысында кіріп, бірнеше нысанмен кіріп, тауып жатқан табыстары, пайдалар да енді бұйырғанына, жасаған іс-әрекетіне байланысты жалпы жаман емес деп ойлаймын негізінде. Жалпы ипотеканы баю аясында, активті қымбаттау аясында, өзіңнің табысыңды өсу аясында жан-жақты қолдануға болады. Егер сіз өз тарапыңыздан жақсы есеппен, жақсы санмен келетін жағдайда. Жалпы мына сіздің, мысалы менің тарапынан, сіздің тарапыңыздан мықты жоқ нәрседен бар жасап, бір мотивация болатындай жақсы бір кейс айтыңызшы. Бір үйге жеткен, бір сондай бір көзіңе жас алып еске салатын бір клиентіңіздің оқиғасын, мысалы қалай мотивация беру үшін біздің дүйім халық ипотеканы қалай дұрыс алуды түсініп жатыр, естіп жатыр, басқа да ақпараттар алып жатыр. Сол ипотека алу мүмкін, егер дайындық болған жағдайда оны айттық. Ал қандай бір сізде мықты кейс бар, соны айта отырып осы мотивацияны тағы да бір дәлелдейтіндей. Енді бір әйел кісінің кейсі болды. Мен ол кісіге қатты бір таңғалғаным, екеуміз жұмысты бастаған кез, әрине мен ондай іс-әрекетті қолдамаймын. Бірақ жалғыз басты ана, 2 баласы бар етін. Сол кісінің өзін жұмыс жасау барысында бізге келген кезде мүлде бастапқы жарнасы болмаған жан болатын. Бізге келіп, толыққанда мақсаты анық, айқын болғаннан кейін бірнеше жерде жұмыс жасап, әрекет етіп, талпынып, келесі жыл сол кісіге де мысалы ипотека рәсімдеген ситуацияларды көрдік та. Яғни, енді ондай ситуациялар өте көп бізде. Менде мысалы жоқтан бар жасап 6 жерде жұмыс жасаған адам болды бізде. Осы жақында бір 3-4 ай бұрын сол кісі ипотека рәсімдеді. 6 жерде жұмыс жасады. Яғни мүмкіндіктерді ізденді, қаранды, тағы да айтамын, мен ондай негізі позицияны қолдамаймын. Ол оңай емес негізінде ше, денсаулыққа да, бірақ сол кісінің табандылығына, сол кісінің қайсарлығына, жанкештілігіне таңғалдым. Яғни біраз уақыттан кейін ол кісі де келіп бізден ипотека рәсімдеп кеткен ситуациялар болды. Жалпы менің өзімнің кейсімде, ол да Астана қаласында болған. Бір көше сыпырушы әйел азамат, тіпті оның үйінде арендаға да ақшасы болмаған азамат, жаңағы кез келген тұрғын үйдің астындағы подвалында жылы жаңағы тепло жүреді ғой. Соның үстінде жатып ұйықтап, сөйтіп 5-6 жерде 5-6 ЖК-ның жаңағы үйлердің алдын сыпырып, өзінің жаңа 1000 теңгеден салып, 2000 теңгеден салып, алғашқы жарнасын алып, кезекке тұрып өзінің солай үйлерін алған болатын. Сондықтан сіздің жағдайыңыз одан қиын емес шығар. Сондықтан ізденуден шаршамай, ақпаратты дұрыс түсінуден таймықпай, тағы да түсінбесеңіз, мен түсінбей қалдым, тағы қалай деген сұрақ қоюдан қорықпау керек та, және де дұрыс сұрақ қоя білу керек. Неғұрлым сіз дұрыс сұрақ қоясыз, дұрыс жауап аласыз деп ойлаймын. Одан кейінгі жаңағы тағы бір айтып кететін кейс, жаңа сіз айтып жатсыз ғой, арман деп, арман бар, мақсат бар. Бірақ сол мақсат аясында жолдан тайып кетіп жатамыз. Жете алмай жатамыз. Оған табандылық керек, және де жүйелі іс-әрекет керек. Бауыржан Момышұлы атамыз айтқан ғой, тәртіпке бағынған құл болмайды дейді. Өздеріңіз тәртіпке бағынып, ақшалық тұрғыда өзіңізге нақты жоспар құрып, сол жоспармен жүріп отырсаңыздар, кез келген үйді, жаңағы алынбайтын қамал жоқ дейді ғой. Кез келген үйді, кез келген азамат ала алады. Оның жолдары бар, оның мүмкіндіктері бар. Бүгінде ақпарат тегін көп. Енді осындай блиц сұрақтарымыз бар. Сол блиц сұрақтарға екеулеп жауап берсек қалай қарайсыз? Жақсы.
мысалға кез келген азамат ойлайды, қазір алсам ба, сосын алсам ба, бүгін алсам ба, ертең алсам ба, қашан алсам екен деп. Келесі жыл алайын десе үйдің бағасы қымбаттап кетеді. Қазір алайын десе жағдайы жоқ. Қай уақытта алған дұрыс? Қазір алайын ба, әлде күтейін бе деген осы ипотекалық сұрақ. Енді қазір дегенде егер бүгінгі күнмен қарайтын болсақ, мысалы, бізде қазір наурыз айы жылмен қарайтын болсақ, бізде 4 жылдық өсім 2025-тің соңында болды. Яғни қазір баспананың бағасы айта кеткендей бағанағы желтоқсан қаңтар айларында баспана бағасы өсімнен кейін қазір түсу барысында. Егер дәл осы 2026 жыл үй алуды қарастырып жүрсеңіздер, бісміллә, қазірдің өзіне кірсе берген өте дұрыс болады. Иә. Қазір баға тұрақталды. Яғни желтоқсан айына қараған кезде қазір баға шамалы төмендеді деп нақты айтамын. Менің қосарым бұл жерде жоғарыда айтылып кеткен бағдарламаларды ескере отырып, қандай мүмкіндіктеріңіз бар, соны ескере отырып. Наурыз бағдарламасы бойынша наурыз бағдарламасы дайындалып, семейный пакет дейді, жанұялық пакеттеріңізді ашып, алғашқы жарналарыңызды жинап, кезектеріңізді тексеріп, инвентаризациядан өтіп, кезекті солардың барлығын дайындау арқылы. Ең бірінші қазір алайын ба, әлде күтейін ба деген сұрақтың бірде бір жауабы қай уақытта сізге тиімді, сол уақытта алғаныңыз абзал. Екінші сұрақ, қолма-қол алған үйді дұрыс па, әлде ипотека дұрыс па дейді. Мен өзім осы позицияны, осы стратегияны қатыстанам. Мен өзім мейлінше үйлердің бәрін ипотекаға алуға тырысамын. Бізде енді елімізде біріншіден инфляция деңгейі өте жоғары деп айтсақ болады. Одан қалса инфляция деңгейі жоғары болғаннан кейін құрылыс материалдарын, жалпылама қызмет сапасының қымбаттауына байланысты жыл сайын үйдің бағасы қымбаттайды. Мейлінше мүмкіндіктеріңіз болып жатса, ипотекаға, мысалы қолдарыңызда бір бөлмелі пәтер алуға, қарапайым бір бөлмелі пәтер алуға бір 20 миллион теңгелеріңіз тұрса, соны екіге бөліп, кемінде екіге бөліп, 2 пәтер рәсімдеген дұрыс. Біздің мысалы өзіміздің отбасымызда жұбайым кейбір кезде маған айтады да, көлігімізді қоятын паркинг алайықшы дейді да. Мен айтамын, жоқ, паркинг алмаймыз дейді. Паркингке жиналған ақшаны мен лучше бастапқы жарнаға саламын да, бір бөлмелі пәтер аламын деймін да. Сондықтан осы уақытқа дейін пайыздық үстемесі ай сайынғы төлемі сіз үшін ыңғайлы болып тұрса, мейлінше ипотекаға рәсімдей берген дұрыс. Себебі сіздің қазір нағақша қалған бір бөлмелі пәтеріңіз, әрине ол әдемі, сізге белгілі бір табыс алып келіп тұруы мүмкін. Бүгінгі таңда ол табысты алып келіп тұрғаннан кейін сіз енді оны кейбір кезде жоспарлы емес тұрғыда ақшаны жаратып қою мүмкінсіздер да. Ал егер 2 бөлменің ипотекасы бар болып тұрса, оны біріншіден ипотека жабылады, екіншіден үйдің бағасының өсім болады, кейін уже бір емес 2 пәтер болып тұрады. Жалпы пәтердің негізгі мақсаты ол сіздің пассивті табысыңызды қамтамасыз етіп отырып, жалпы қамсыз кәрілік мүмкіндігін қамтамасыз ету. Сіз ойыңызша бірінші нарық тиімді ме, әлде екінші нарық па? Первичка или вторичка? Енді дәл қазіргі сәтте мемлекеттік бағдарламалардың көпшілігінің бірінші нарықта қолдауын ескеретін болсақ, мысалы қазір наурыз бағдарламасы шығып жатыр, одан жасыл ипотека бірінші нарыққа кетеді, бірақ әрине бағанағы жасыл ипотека стандарттарына сай келетін сертификаты бар. Көптеген бағыт қазір алғашқы нарыққа арналған ғой. Мүмкіндігіңіз бар болып жатса, егер сол нысанның алдыңғы кезектер болып жатса, немесе сол нысанның жәнінде өзіңіздің көңіліңізге ұнамды екінші нарық болып тұрса, сонда қарап көргендеріңіз дұрыс болады. Бірақ бірінші нарық мүлде тиімсіз деп те айта алмаймын. Тиімді, ыңғайлы бағада сатып жатқан құрылыс компаниялары да көпшілік бүгінгі таңда. Бұл адам жеке өзін кішігірім бастапқыда анализді қажет етеді, бастапқыда. Кейін уже адамның өзін жеке жүрек қалауы деп ойлаймын да. Ал менің ойымша жалпы ипотекаға алған жағдайда бірінші нарықтан алған абзал. Неге десеңіз, екінші нарықтың бағасының піскен уақыты дәуірі өткен кезде, одан кейін сіз әрі оған пайыз төлей отырып, әрі ол ипотекасын төлей отырып, және де оның әр үйдің өзінің эксплуатациялық уақыты болады. Соған қатысты ипотека алған кезде мүмкіндігінше первичка алуға тырысу жаңағы жақсы, егер ұсыныстар болған жағдайда. Ал егер жаңағы басқа ақшаңыз болмай, үйге ремонт жасай алмай, өзіңіздің жаңағы техника ала алмайтын жағдайларыңыз болмаса, онда кішігірім екінші нарықтан алуға кеңес беремін. Жалпы сіз қалай ойлайсыз? 28 квадрат осы жылда ма, әлде келесі жылы 45 квадрат па? Қалай дұрыс? Келесі жылы 45 квадрат. Ал менің ойымша биыл 28 квадрат. Неге десеңіз, биыл мүмкіндігіңіз жетіп тұр ма 28 квадрат алып, ремонт жасасап, келесі жылға сатып, неге десеңіз ақшалық фиксация, нарықтық фиксация. Сіз жаңа өзіңіз айтқанда, сіз қалай ойлайсыз, қанша пайызға нарық өседі жыл сайын? Енді менің жеке пікірімше,
бағана мен ол жеке пікірім да. Әрине. Біз негізгі баға өсімін өтіп кеттік 25-тің соңында. Негізгі үлкен шарықтау баға өсімінші толыққанды менің өзім жеке пікірім, мен қателесуім мүмкін. 2026-2027-нің бір мамыр айына дейін біз қазір бағаның тұрақтану кезеңінен өтеміз деп ойлаймын. Өзім жеке пікірімше да. Сондықтан бағана айтып отқанмын, мен келесі жыл 45 шаршы метр таңдайтын едім депші. Бірақ мүмкін енді нарық непредсказуемый ғой кез келген сәтте. Қаншалықты бүгінгі нарықтағы мына үй кезегінде тұрған азаматтарға ұсынылған пәтерлер жеткілікті ме, және де сай келе ме сұранысқа? Өз бағасына сай келеді деп айта аламын. Өз бағаларына сай келеді. Әрине, енді ол жерде шаршы метр мысалы Астанада қазір сол жағалаудан 220 мыңнан беріліп жатыр ремонтпенші. Ал нарықтық баға ең қарапайым үйде ол жерде 450-500 да, 400 дейікші ең қарапайымның өзінде. Сапасы жағынан әрине енді керемет деп айта алмаймын. Қосымша мүмкін енді кейбір жандарға бір жөндеу жұмыстарын жасауды қажет ететін шығар. Ал Наурыз бағдарламасы бойынша қолындағы сертификатпен жүрген азаматтар не істейді? Наурыз бағдарламасы бойынша қазір негізгі мәселелердің бірі дайын үй табу өте ауырлау болып жатыр. Немесе соғылу барысындағы үйлер табу қазір шамалы қиындау болып жатыр. Немесе баға қымбат болып тұр. Сәйкес келмейді, иә? Баға сәйкес келмейді. Берілген несиенің сомасына сәйкес келмейді. Бізде баға да шамалы жоғарылап кетті да, қатты көтеріліп кетті осы 2025 жылдың соңына. Соның себеп салдарынан қазір енді бағанағы өздеріне ұнаған ауданнан алайын десе, біріншіден лимитқа кірмейді. Лимиттен асып кеткеннен кейін біраз қосымша ақшаны өздері қосуға қажет болады. Ал лимитке кіретін үйді алғылар келетін болса, ол өте қаланың шетінде, және де сапасы кейбір жағдайларда мың көтере бермейді. Мысалы, сондай жағдай болады. Егер алғашқы жарнасы азаматтың жоқ болса, қосымша төлейтін ақшасы жоқ болса, тиімді ме ипотека алу? Тек қана 2-20-5-20 бағдарламасы аясында. Яғни егер тұрғын үй сертификатын мемлекет тарапынан алу мүмкіндігі болып тұрса. Кезекте тұрған азаматтар болса. Кезекте тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтар. Ал басқа жағдайларда бағанағы нарықта қолданылатын ипотекалық бағыттар бойынша өте қымбат болып кетеді. Жаңа сіз бір сөзіңізде айтып кеттіңіз, жаңағы балаларға тиіспеңдер, өз кредиттерін өздерің алып өздерің төлеңдер деген сияқты. Осы жерде қаншалықты сіздің көзқарасыңыз созайомщик пен гарант жаңағы алу барысында қаншалықты осы сұрақ сізде көп туындайды, және де осы сұрақ аясында қандай келіспеушіліктер немесе тәуекелдер бар? Ең алғысы жоқ дүние ғой созайомщик болу деген. Енді орысша айтқанда самое неблагодарное дело дейді ғой. Ипотека рәсімделер кезде енді барлық адамға айтпаймын өйтіп. Көп жағдайларда дейінші. Себебі ипотека төлем қабілетін жеткізе алмай қалған жағдайда. Иә, төлем қабілеттілігін жеткізе алмай қалған жағдайда, барлық жағдайларда болады деп айтпаймын, бірақ кейбір жағдайларда созайомщик болатын кезде ол адаммен жақсы қарым-қатынаста болып, созайомщик болдыртып, бірақ кейіннен өзін қосарлас созайомшыдан шеше алмай жүрген адамдар өте көп. Өз жеке басына келген кезде, яғни өзіне ипотека рәсімдеу керек, немесе бала шағасына, жақындарына ипотека рәсімдеу керек кезінде өзінің танысына, алыс ағайынына созайомщик болып алып, несиелік нагрузка созайомщиктан да шығып тұрады ғой. Яғни ипотека рәсімдеген адамда ай сайынғы төлем 350 мың болатын болса, ол нагрузка созайомщиктан да шығып тұрады. Кейбір банктарда мысалы бір жылдан кейін қосарлас созайомшыдан шығып кету немесе алмастыру мүмкіндігі қарастырылғанда, бірақ ол шығып кету үшін ипотека рәсімдеген адам төлем қабілеттілігін қайтадан көрсетеді, оның табысы өсу керек, немесе орнына басқа біреуді алмастыру керек дегендей ше. Көп адамға мысалы мен осы жерде екінші деңгейлі банктермен келіспеймін. Неге десеңіз, ол бәрібір біреуді созайомщик қылғанмен, сол созайомщик бұның кредитін төлемейді ғой. Бәрібір бұл өз несиесін өзі төлейді. Сондықтан осы жағдайда біздің дүйім халыққа айтарымыз, созайомщик гарантсыз ипотека алу мүмкіндігін қамтамасыз ету. Екінші, ол мүмкін емес болған жағдайда өзіңіздің төлем қабілетін көбейте отырып, уақыт аралығында келісім арқылы жаңағы қарым-қатынасты бұзбау мақсатында бір жылдан кейін шығып кету мүмкіндігін келісіп алу алдын ала. Неге десеңіз, менің өзімнің жеке кейстарымда көптеген азаматтар жаңа басында созайомщик болып, одан кейін олар өздері несие ала алмай, қарым-қатынастары бұзылып, одан кейін банк оның жаңағы заемщиктің негізгі дұрыс уақытылы несие төлемегеннен кейін банк гаранттықтан шығармайтын көптеген кейстер болды. Сондықтан осы тұрғыда міндетті түрде сауатты келуге шақырамыз. Және де тағы бір сұрақ, айлықсыз қалсам несиемді қалай төлеймін дейді.
Айлықсыз қалсам несиемді қалай төлеймін дегенде, кез келген банкта бұндай жағдайда бағана пост кредиттік сұрақта, яғни егер дәл сол ситуация маңызды болса, айлықсыз қалудың себеп салдары жұмыстан шығып кетуіне байланысты болатын болса, онда банкқа барып өтініш жазатын болса, банктар отсрочка платежа береді. Ал бермесе ше? Ең біріншісі толық отсрочка платежа, болмаса кейбір жағдайларда вознаграждениеға береді, основной долгқа береді. Мүлде бермесе амал жоқ, төлеу керек болады онда. Егер мүлде бермейтін болса, онда басқа не жоқ. Сіздің кейстарыңызда банктер бере ме? Клиентке қарсы келе ме, жүре ме, түсіне ме? Отбасы банк мен кездестірген ситуациялардың көбінде береді. Мен бір байқағаным, енді отбасы банк өзінің репутациясына өте қатты маңызды қарайтын және де халыққа жақын банктардың бірі да. Көп жағдайларда отбасы банк 2-3 айға дейін отсрочка платежа беріп жатады. Енді бағанағы отсрочканы дәлелдеу арқылы, анықтама қағаз арқылы. Міндетті түрде дәлелдеу арқылы. Яғни жұмыстан шығып кетті, немесе жұмысқа жарамсыз болып қалды, немесе қандай да бір ем-дом алу мақсатында дегендейші. Егер жеңіл дүниелер болатын болса, онда банк айтуы мүмкін, жарайды, сен ай сайынғы төлемің 300 мың теңгеден құралады, біз жарты төлеміне немесе сыйақысына отсрочка берейік. Қарапайым тұрғыда айтқан кезде 300 мың төлейтін болсаң, ай сайынғы төлеміңді 150 қылып берейік, осы 3 ай қалған 450 мыңды кейінгі соңғы платеждарыңа қосамыз дегендейші. Тек қана осындай жағдай, отсрочка алу. Негізі отсрочка алу әр уақытта мүмкін, ол үшін нақты дұрыс жаңа арызыңыз болу керек, себебіңіз болу керек, анықтама қағазыңыз болу керек. Сондай болған жағдайда сіз арызыңызды жаза отырып, өзіңіздің отсрочкаңызды алып, және де отсрочка берілген сома міндетті түрде сізге бөлініп, сіздің қайтаруыңызды талап етеді. Ол 12 айға бөліну мүмкін, немесе ипотеканың соңғы күніне дейін бөліну мүмкін. Енді осы бүгін ипотека жайында айтқан болатынбыз. Жалпы ипотека жөнінде айта берсе, әңгіме де көп, кейс та көп, бағдарламалар да көп. Бүгінгі негізгі айтарымыз ипотекалық қателерді жібермейтіндей, ипотека қалай дайын болу мүмкіндігін қамтамасыз ету. Жалпы ипотека коды өте қарапайым. Бұл жерде сіз дайындықпен, стратегиямен, тәртіппен келсеңіз, кез келген ипотеканы алу мүмкіндігі бар. Әр қазақ бай, қуатты болсын, баспаналы болсын деген мақсатпен осы подкастты жазған болатынбыз. Үлкен рахмет, Мақсат. Өзіңіз жаңағы 9 сөздің түйіні деп халыққа айтар мүмкін сөздеріңіз болса, ұсынысыңыз болса айтып кетсеңіз. Рахмет, Әсел Жарасқалиқызы, осындай керемет бір іс-шараға шақырғаныңызға мынау көктем бастапқы күнінде. Мен осы сұрақты ұсыныс қой бұл негізінде. Енді отбасы банк айтып отырмын бағана, ол кісілер мемлекеттік бағдарламалар бойынша да қазір үй кезегі сол кісілерге бергеннен кейін біраз модернизация жасады. Біраз бағытты жеңілдетті. Одан кейін жақында бәйтерек ұлттық холдингі бағана отбасы банкімен кездесу болған кезде мен осы ұсынысты айтқан болатынмын. Ол кісілер қарастырамыз дегендей қылды, бірақ тағы да қазір айтып көрейін, егер көріп қалатын болса, енді бір ауқымды мәселе бар негізінде. Мынау бізде қазір мемлекеттік бағдарламаларға қатысу бойынша атында соңғы 5 жыл үй болмау керек деген мәселені мен ойлаймын да, бір қаладан шалғай жатқан ауылдық жерлер бар ғой. Сол жерде тұратын ағайын бауырларға қарастырмасақ екен. Мысалы белгілі бір меже қойсақ та, қаладан 150-200 километр ары дегендей. Бұрын ауылда тұрып қалаға көшіп келсе, неліктен оның ту даладағы үйі бұған кері әсерін тигізу керек? Бір оқырманым айтады, Мақсат мырза, мен ауылдық жерде лайсылақтан соғылған үйім бар дейді. Құлайын деп тұр қазіргі таңда. Лайсылақтан соғылған үйім бар, ол үй тұр дейді. Немесе екінші бір ситуация, қазір енді бағана айта кеткендей, ата-әжелеріміз білместікпен 18 жасқа балалар тола салып, сен осы қара шаңырақтың иесісің, мен сен атыңа өзім тірі кезімде сенің атыңа жазып қояйын, ертең не болады деген сияқты ғой. Тірі кезімде сен атыңа жазып қойын дейді да, жас балалардың аттарына үйін жазып қояды. Бірақ енді жастар ізденіс үстінде жүрген адамдар, олар ертең қалай келеді? Талай жастарымыз жүр. Тола ауылдық жерлерден келген 300-400 километр шалғайда тұрады, кішігірім үйлер бар, өздері де тұрмайды ол үйде. Ата-әжелер, ағайындар тұрады. Бұлар арман мақсат қуып үлкен қалаға келген, бірақ қандай да бір ипотекаға әрекет жасайын десе, аттарында соңғы 5 жылда үй тұрды. Алыс шалғайда тұрған ағайындарға үлкен өтініш, осындай бір мүмкіндік берейікші, сіздер өте жанашыр банксыздар ғой негізінде. Екінші мүмкіндік мынау 50-50 мәселесі. Осы жерде 50-50 ОП5-ті жинағанша 6 ай күту керек деген бағытты қойған.
Менде осы жағдайға байланысты бір-екі кейсті естіп көрдім да, содан кейін мәссаған осы бағытты қарастырып көрсек қалай болады екен деген сұрақ туындады. Бізде ауыр категориялар бар. Мысалы, мен жақта жаза қойдым, жетім бала категориясы, жесірлер, мүмкіндік шектеулі жандар, мүмкіндік шектеулі баланы тәрбиелеуші отбасылар. Мүмкіндік шектеулі баланы тәрбиелеуші отбасылардың ең басты мәселесі бағанағы ондай жағдайда өсіп жатқан балаларды айтады да, шулайды, айқайлайды дейді да, көбінде арендаға алмайды, арендаға алса да белгілі бір уақыттан кейін соседтер жалба жазды деп үйді босатыңызшы деп айтуы мүмкін. Одан кейін мысалы мүмкіндігі шектеулі жандар, бірінші, екінші группа өте нетрудоспособный ғой енді. Мысалы бірінші группа нетрудоспособный, өте тяжелый категория. Ол кісілер енді баламның болашағы үшін деп өздерінің қолында кішігірім болсын бір 20 квадрат, 18 квадрат баспаналарын сатып, отбасы банк Алтайға сақ қойған ішінде бағана жесір аналар, бағанағы одан кейін мүмкіндік шектеулі баланы тәрбиелеуші отбасылар, мүмкіндік шектеулі жандар, жетім балалар. Жетім балалардың арасында мүлде осы жарық әлемде туыстары жоқ балалар бар. Мысалда өздері тырмысып талпынып келе жатқан. Енді қандай да бір әділетсіздікке ұшырап ертең ол кісілер жұмыстан шығарып жіберсеші, өзінің қолындағы жалғыз үйлерін сатты, бағана 18-19 квадрат метрлік, немесе жалғыз ана бүкіл отбасын тартып жүр, балалардың болашағы үшін. Ертең құда жекжат келген кезде осы үйде ағайын туысты қабылдаған кезде ұят болмасын деп үйді үлкейту мақсатында үйді сатқанна кезде ертең 6 айдың ішінде қандай да бір денсаулықтан кетіп жатса, еңбекке жарамсыз болып қалып жатса, ол қалай болады деймін да мен өзімше. Ертең 6 айдан кейін ипотекасын рәсімдей алмай қалса, Құдай сақтайсын, қандай да бір ауыр ситуациялар болып қалсашы, балалардың тағдыры не болмақ сол кезде. Мысалы, сондай ойлары келеді да, өзім ойлаймын да, дәл осы бір 4 категорияға 6 ай емес, бір 2 ай, 1 ай деген мүмкіндік берейікші, жарайды. Түсінемін, тұрғын үй жинақ жүйесі, ОП жиналу керек, басқа ақша болу керек, басқа адамдарға да үй алуға мүмкіндік жол ұсынылу керек деген дейші. Жалпылама идеялар көп осындай. Әсел Жарасқалиқызы, шақырғаныңызға үлкен рахмет. Әсел Жарасқалиқызы менің ұстазым, осы салаға келуге үлкен септігін тигізген. Сізден әрқашанда біз үйренеміз. Сіздің сөйлеген сөзіңізге назар аударамыз, сізді құрметтейміз, сіздің әр сөзіңіз біз үшін заң, әңгімен ашығы. Яғни бізде қандай іс-шаралар болып жатса да мақсат келу керек деді. Мақсат айтпайды, менде мынандай іс-шара болып жатыр былай деген дейші. Әсел Жарасқалиқызы кел деп айтты, бізге келу керек деп. Мінекей бүгін өзіңізбен болып отырмын. Сізден алған үйренеріміз әлі де көп, алғанымыз да көп. Үлкен рахмет сізге. Подкастыңыз жана берсін, жүзеге аса берсін. Көрермендер, жазылып қойыңыздар. Ипотеканың коды қарапайым. Ол стратегия, тәртіп және де дайындық. Сондықтан осы 3 код арқылы сіз кез келген ипотеканы алу мүмкіндігі бар. Біз бүгін Мақсат екеуміз жан-жақты ипотека жөнінде айтуға тырыстық, өзіміздің өмірдегі тәжірибемізді, кейстерімізбен бөлісуге тырыстық. Әрине оған 1 сағат өте аз, бірақ дегенмен өз тарапымыздан сіздерге пайдалы болуға тырыстық. Бұл ақша коды атты қазақ тіліндегі қаржы туралы подкаст. Осы менің подкастыма жазылып, өзіңіздің комментарийларыңызды жазып кетіңіздер. Және де Мақсат екеуміздің атымыздан сіздерге сыйлығымыз бар. 10 жеке консультация береміз. Ол өзіңіздің таңдауыңыз бойынша менен немесе Мақсаттан өзіңіздің консультацияңызды алып, өз үйіңізді алу мүмкіндіктері бар. Енді мемлекеттік бағдарлама жайында алам десеңіздер, Мақсатқа барасыздар, инвестиция, ақша табам, 2-ші, 3-ші ипотека алам деген сұрақтарыңыз болса, маған келесіздер, сөйтіп өзіңіз таңдауыңызды жасап, екеумізге келем десеңіздер де жалпы өзіңіздің таңдауыңыз арқылы 10 жеке консультация беретін боламыз. Ол үшін сіз өздеріңіздің осы подкасттан алған инсайттарыңызды төменде жазып кетіңіздер, қоңырауларыңызды басып, жазылып, комментарияларыңызды жазып, біздің әр түрлімізді көріп, бізбен бірге қаржылық тұрғыда дамыңыздар. Ипотека алу оңай, білетін адамға, ал егер білместікпен алса, ол өмірлік қателік. Сондықтан қателіксіз өмір сүруге тырысайық ағайын.